Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Бүгін сіздермен қайнатуды қажет етпейтін өте дәмді огонек кобрамен бөлісетін боламын. Барлық отбасыларға да ұнайды деген ойдамын. Бізге керекті заттар: тап-таза жуылған қызанақ, содан кейін осындай аршылған, тазаланған сарымсақ, хреннің тамыры, тұз және де аспирин қажет болады. Алдымен қызанағымызды тап-таза етіп жуып аламыз. Содан кейін ортасынан бір бөліп, ішіндегі артық жерлерін пышақпен алып тастаймыз. Туралған қызанақтарымызды енді ет тартқыштан өткіземіз. Міне осылай қызанақтарымызды өлшеп, бәрін бір ыдысқа құя береміз. Қызанағымызды өткізіп алғаннан кейін енді сарымсағымызды да тура осылай ет тартқыштан өткізіп аламыз. Сарымсағымызды өткізгеннен кейін енді хреннің тамырларын бірнеше бөліктерге бөліп, тура осылай ет тартқыштан өткізіп аламыз. Огонек деп айтады, кобра деп айтып жатады. Ең негізгі кобраның дәмін келтіруші осы хреннің тамыры деп ойлаймын. Ашты бір дәм береді және де тамақтарға қосса өте дәмді болып шығады. Қызанағымызды жақсылап араластырып аламыз. Осылай көбігі шықса алып тастаймыз. Енді үстінен сарымсағымызды қосамыз. Жақсылап тағы да бір араластырамыз. Қатты бір ашты болып кетпейтіндей дәмін көріп аламыз. Кобраның толық рецебін төменде описанияда қалдыратын боламын. Енді хренімізді қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұзымызды саламыз. Бәрін жақсылап араластырып алғаннан кейін бөлме температурасына 5-6 сағатқа қалдырып қоямын. 5-6 сағаттай бөлме температурасында тұрды. Енді дәмін көріп, содан кейін аспиринімізді салып, баклажкаларға құйып алуға болады. Кобрада аспириніміз тез еру үшін осылай үгітіп аламын. Кобраның негізі әркім әртүрлі жасайды, бірақ маған осы рецепт бойынша жасаған ұнайды. Өйткені қатты ашты болмайды және де балалар да жақсы жейді. Кобрамыз толықтай дайын болып қалды. Енді осындай тап-таза бутылкаларға құйып аламыз.
бәрін осылай құйып шығамыз. Кобрамыз дәмді болу үшін қызанағымыз да өте дәмді болу керек. Қыстың қамын жаз ойла демекші. Жаз мезгілінде қызанақтың арзан кезінде жасап алсаңыз, қыста содан кейін рахатын көріп отырасыз. Осындай өте дәмді, тамаққа қосқанда аппетитті ашатын кобрамыз дайын болды. Бұл кобраларды мен тек тоңазытқышта сақтаймын. Сонда өзінің дәмін сақтап тұрады. Сіздер де жасап көріңіздер, өте оңай және тез жасалады. Ас болсын.